Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 468-ші, 5-ші сынып математика атамұра баспасы. 1-ші 3-те 7-2 аралас саны оған тең бөлімі 21, 49, 56, 63 болатын аралас саны түрінде жазындар делінген. Жазып көрейік. Сонымен 1-шісі асында 21 болу керек. 3.7-ні Демек, аралас санның бөлшек бөлігіндегі бөлімі 21 болу керек. Ол үшін 21-ді 7-ге бөлсем 3, демек бөлшектің алдында бөлімді 3-ке көбейтем. 3.3721 және 3.26. Сол кезде 3.21-ден 6 болады. Және әсінде 49 болу керек. 3.7-ден 2. 49 7-ге бөлсем 7, демек бөлшектің алдында бөлімді 7-ге көбейтем. 3 бүтін бөлігіне тиіспеймін, тек қана бөлшек бөліктің алдында бөлімді бірдей санға көбейтемін. 7-7-49, 7-2-14. Сонда бізде аралас санның бөлшек бөлігінде бізде бөлімде 49 болды. Келесі басы 56, 3.7-ден 2-ні, демек бөлшек бөлігін 56 шығу үшін 8-ге көбейтемін. 3.8756, 8216. Келесі осы 63 шығу керек. 3.7-ден 2, 63 шығу үшін 7-ні 9-ға көбейтуім керек. Демек бөлшектің негізгі қасиеті орындалу үшін бөлшектің алдында бөлімді 9-ға көбейтем. 3.9763, 9218. Екінші есепті осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.